были замечания, не скроем, вот по концу прошлого года вот со стороны руководства. Это говорит о том, что сегодня не просто синхронно открывается, а именно учитываются все мелочи, которые не должны быть по открытию вот этих вот фронт-офиса Адалдыгалны. Сегодня все эти замечания были устранены, мы доложились на уровне республики. На месте сегодня работа не стоит. В этом году составлена также дорожная карта. Мы планируем по сельским округам, где у нас массовое скопление людей, где у нас массовое пребывание людей, проживание людей, мы хотим открывать там уже на уровне сельских округов вот этих фронт-офисов. Как я отметил выше, на днях введены в действие поправки в Кодекс об административных правонарушениях, закрепляющие компетенцию антикоррупционной службы по выявлению и пресечению административных правонарушений. Это означает, что сегодня агентство имеет в своем распоряжении весь спектр необходимых антикоррупционных инструментов. Өзіңізді жаңа айтып кеттіңіз, қазір таңда сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға байланысты ауқымды шаралар өткізіліп жатыр. Бірақ оның барлығы жеткіліксіз, өйткені күні кеше біз Қостанай ауданында болдық. 64 сыбайлас жемқорлыққа қарсы тәуекелдерді анықтау үшін талдау жүргізген екен, бірақ бірде-бір сол талдауға байланысты тәуекелдер анықталмады. Дәрістерді сіз сияқты осындай тұлғаларымызды, яғни өнеге беретін жастарға бір үлкен бір үлгі болатындай дәрістерді онлайн түрде жазып алып, оны басқа бір өңірлерге, басқа бір шалғай аудандарға бере алсақ, үлкен бір елімізге жақсы бір серпін береді деп ойлаймын. Себебі айтып отырғандай, ең бастысы сіздің ойыңызды жалғастыра отыра, рухани бай, санасы ашық, білімді, бәсекеге қабілетті жастарымыз ешқашан сыбайлас жемқорлыққа жол бермейді. Сондықтан да осындай ұсынысым бар. Егер де қолдасаңыздар, біз дайын, біз рухани жаңғыру жобалық кеңсесінде мемлекеттік емес органдарды оны алға алуымызға болады.
добропорядочности в виде факультативного курса внести, допустим, для учащихся 8 классов. То есть работа будет продолжаться планомерная, системная. Ну вот, допустим, на этапе 8 класса, 9 класса внести обязательно факультативный курс. Допустим, наша школа-гимназия, у нас как-то часовой нагрузки больше, мы имеем возможность ввести, но такой возможности нет в школах общеобразовательных, потому что, ну, согласно рабочего учебного плана. Но если это будет в обязательном порядке, как у нас проводятся часы краеведения, уроки патриотизма и так далее, и мне кажется, мы в большей степени уже сможем проводить эту работу и формировать у детей антикоррупционную культуру. Спасибо, что вы приехали, что вы нам дали урок поучительный. Ну и всего вам хорошего. Чтобы в дальнейшем у вас были только плодотворные успехи. Рахмет, дұрыс айтасыз. Спасибо большое. Я хочу вам сказать большое спасибо. Здесь только часть педагогического коллектива. Все, что сегодня мы узнали, нам это очень полезно, это нужно. Мы полностью поддерживаем наше руководство в борьбе с любыми коррупционными правонарушениями. Потому что не будет движения вперед нашего государства, если среди нас будут коррупционеры. Они действительно как самое страшное зло, как самые страшные враги. Жемқорлықтың үлкен күнә екендігі жалпы қоғамға да ешбір адамзатқа да пайда бермейтіндігі бесенеден белгілі. Сол себепті Аллах Тағала жалпы өзіміздің, біздердің, сіздердің барлықтарымыздың жаратушысы болғаннан кейін бізге ненің пайда беретінін, ненің зиян беретінін ол анық біледі. Сол себепті де сол зиянды нәрселерден сақтанудың жолдарын бәрін толығымен өзінің кітабы Құранда анық айтып баяндаған. Сол себепті ең әуелі сол Аллах Тағаланың осы жемқорлыққа қатысты айтқан сөзіне тоқталатын болсақ, астағфируллах, уәлә такулу амвалакум байнакум бил батил. Яғни еш уақытта өз араларында жалғандықпен, жамандықпен бір-бірлерінің мал мүліктеріңді жемеңдер. Ең жерде жалғандықпен деп отқан мал мүлік жеу өзара. Ол ең әуелі осы жаңағы айтылған жемқорлықтың қатысы екендігі нақты айтылып отыр. В сфере образования хотелось бы ответить, мы зачастую встречаемся в сфере государственного закона. Зачастую привлекается к уголовной ответственности. Вот буквально мы привлекли к уголовной ответственности руководителя отдела управления образованием в прошлом году, значит, связанный по поставке компьютерной техники.
На сегодняшний день ему дали 10 лет лишения свободы. Он, естественно, обжаловал, подал в апелляционном порядке, но суд областной второй инстанции оставил приговор в силе. Представляете, что такое 10 лет лишения свободы? Молодой парень. Это он практически поставил огромный крест на свое будущее. Каждый из нас должен быть просвещен в этой области. Поэтому все делается для граждан. Поэтому еще раз перед нами стоит огромная такая задача, чтобы сохранить людей. То есть одними посадками эту проблему мы не решим. Поэтому на сегодняшний день больше проводим тренинги, всеобучи, семинары на знание законодательства. Поэтому еще раз хочу сказать, что население, то есть граждане, нам нужны, чтобы сохранить их. Я думаю, самое главное это совместными усилиями, совместной нашей работой в Узенковском районе уже выявления такого не было, получается, коррупционных преступлений. И я думаю, что самое главное, чтобы и впереди это не было. А все это зависит, уважаемые коллеги, от нашей вместе с вами слаженной работы.